Қазақстанның жылжымайтын мүлік тарихында елеулі оқиға болып жатыр. Бұны кәсіппен айналысатын немесе жылжымайтын мүлікке инвестиция жасағысы келетін кез келген адам міндетті түрде білу керек. Сондықтан мұқият көріңіздер немесе кәсіпкер достарыңызға жіберіп қойыңыздар. Сонымен, қандай жаңалық? Енді ипотекаға тек қана пәтерді ғана емес, сонымен қатар коммерциялық мүлікті де сатып алуға мүмкіндіктер бар. Яғни Алтын Банк пен BI Group осындай бірігіп ипотека түрін жасады. Сіздер коммерциялық мүлікті сатып алуыңызға болады. Ең алғашқы жарна 50%-дан басталады, ары қарай уже ипотекаға бөліп төлесеңіздер болады. Бірақ, әрине, білеміз, коммерциялық мүлік қымбат. Мысалы, жаңа BI-да 50-60 миллионнан басталады, кемінде қолымызда 25-30 миллион теңге болу керек. Соған қарамай, бұған инвестиция жасаудың екі жолы бар. Біріншісі, жаңа 25-30 миллионды облигациялар арқылы жинауға болады немесе екіншісі REIT деген болады. Қолыңызда бір 70 доллар болса, 60 доллар болса, жетеді. Мысалы, Пайдақсқа кірсеңіз, Realty Income деп жазсаңыз, шығады. «Купить» деп басып, бір 60-70 долларға сатып ала берсеңіз болады. Ай сайын дивидендін беріп отырады. Байқап тұрсаңыздар, кез келген суммамен инвестиция жасауға болады, тек қана зерттеуін білу керек. Ол туралы мен 3 күндік экспресс курсымда шілденің аяғында толық айтамын. Бағасы 2500 теңге, қазір тіркелсеңіздер, 590 теңге болады. Тіркелу үшін комментарийға «плюс» деп жіберіңіздер, ары қарай детальдарын жекеңізге жазамын. Бұл видео пайдалы болса, лайк басыңыз да, «поделиться» деп 50 миллион теңгесі болсын деген достарыңызға жіберіп қойыңыздар.